Облыстық мәслихат шанындағы 4 тұрақты комиссия өкілдерінің бірлескен тобы Қаратөбе мен Сырым ауданына сапарлады. Мақсат мемлекеттік бағдарламалардың орындалуын бақылау және өзекті мәселелерді шешу жолдарын пысықтау. Қаратөбе ауданындағы жобалардың дені Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасында бар. Облыстық мәслихат төрағасы Мұрат Мұқаев бастаған депутаттар тобы Шалғын ауылындағы шағын мектеп мәселесіне назар аударды. Мұнда мердігер ауысты, құрылыс кестесі қайта өзгерді. Көңілімізге толмайды. Бұл жұмысты біз жаңа ғана осы мердігердің өзіне тапсырма беріп кеттік. Амандық болса бір айдан соң тағы да келіп осы жерге тексеретін боламыз. Жоспар бойынша, жоба бойынша бұлар 31 жыл 90, яғни 1 қаңтарда бітіру керек. Яғни балдарды толық біз қамтуымыз керек. Сол себептен біздің бақылауымызда болатын болады. Халық қалаулылары Ханкөлдегі 60 орындық мектептің құрылысында тексерді. КПО BB компаниясы қаржыландырған жобаны жергілікті мердігер жүзеге асыруда. Білім ордасы оқу жылының 2-90-ында есігін айқара ашпақ. Депутаттар Сырым ауданына сапарлап, биыл үйлері су тасқынынан зардап шеккен тұрғындармен тілдесті. Өлеңті ауылында 8 отбасы үшін баспаналар салынып біткен. Екі үйде ішкі әрлеу жұмыстары жүруде. Бұл іске партия тарапынан да материалдық қолдау көрсетілді. Аудандық бюджеттен қаржы осы 8 үйге материалдық көмек ретінде 172.500 теңге берілді. Сонымен қатар Қызылай қоғамдық қорынан дейтін әр отбасындағы кісі басына 100 мың теңгеден көмек көрсетілді. Сонымен қатар Ақжайық қоғамдық қорынан біздер комиссия шығып қанша материал керек, қанша жаңағыдай құрылыс материалдары, сонымен қатар тағы да басқа да заттар керек, соның бәрін есебін шығарып бұл кісілердің барлығына әкеліп бердік. Бірер айдан соң ауылда фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға беріледі. Жоба құны 307 миллион теңге. Спорт алаңының құрылысы да 90%-ға аяқталған. Екі баскетбол алаңы, бір шағын футзал алаңы, одан теннис алаңы, яғни әмбебеп алаңдар орналасқан. Осындай бұл жұмыстарды аудандық бюджет есебімен жүргізіп жатыр. Жоба құны 34 миллион 400 мың теңге. Депутаттар халықты ауыз сумен қамту және жол құрылысына да зер салды. Көшпелі іс-шаралар өзге аудандарда жалғасады. Біржан Амангелдіұлы, Дәурен Қажахметов, Оралбек Қуанышқалиев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.